түркістан облысы орда басаудандағы тесте жалпы орта мектебінің оқушасы әбдіманап абзал ұлттық бірыңғай тестілеуде 138 бал жына балл жинап жетістікке жетіп отыр бұл бүгінде республика бойынша ең жоғарғы көрсеткіш бұл туралы бүгін облыстық адами әлеуметтік даму басқармасының басшысының орынбасары ардақ садықова мәлімдеді оның айтуынша түркістан облысында жалпы 18389 талапкер тест тапсыруға өтініш берген бүгінгі таңда 4650 оқушы тест тапсырып 113 түрлі себептермен тестке қатыспаған жалпы облыс көлемінде 15 ұлтық ұлттық тесті тестті өткізу пункті бар тестілеу өтетін жалпы саны 189 аудитория ұялы байланыс сигналын тұншықтырғышпен металл іздегіш құралдармен тест барысын бақылайтын және тікелей эфирді қамтамасыз ететін бейнекамералармен жабдықталған ұлттық бірыңғай тест өткізудің қатаң талаптары негізінде 87 талапкерден емтиханға тыйым салынған заттар анықталып тестке кіргізілмегендігі брифингте айтылды